Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Қазақтың тұңғыш ғарышкері, қалық қаһарманы Тоқтар Әубәкірұлы жер туралы былай деген. Әрбір ғарышкер жерді қатты аңсайды. Жерге қонғанда жерді құшақтайды. Жердің исі ананың исіндей. Ананың исі ерекше болады, жердің керемет исі бар. Оқушылар, біз осындай керемет, ғажайып планета жерде өмір сүреміз. Назарларыңызды мына сөйлемдерге аударыңыздаршы. Біздің көргеніміз ғарыш әлеміндегі ең бір сирек ұшырасатын ғажайып құбылыс. Жаңағы бізді тұтқындаған планетаның жаны бар болып шықты. Жаны бар планета туралы естігендеріңіз бар ма? Жанды планета бола ма? Әрине болады. Ол қиял ғажайып әлемінде болады. Бүгінгі біздің тақырыбымыз – ғажайып планета, жанды планета. Бүгін біз сабақта мәтіннің жанрлық және стильдік ерекшеліктерін сақта интервью жазамыз. Оқушылар, бүгінгі сабағымыздың жаңа сөздерімен танысайық. Жаңа сөздер – құбылыс, тіршілік, тым-тырыс, жүректің дыбысы. Бұл сөздерге мағыналас сөздер. Құбылыс – өзгеріс, тіршілік – өмір, тым-тырыс – жым-жырт, жүректің дыбысы – жүректің соғуы. Оқушылар, бірінші тапсырмамызға көшейік. Бұл тапсырмада әр бөлімге атау беріп, кілт сөздерін табыңыздар. Тұранов біраз үнсіз отырып, біздің көргеніміз космос әлеміндегі ең бір сирек кездесетін ғажайып құбылыс. Жаңағы бізді тұтқындаған планетаның жаны бар болып шықты. Космостық табиғаттың адам сияқты тірі организмді дүниеге тудыруы заңдылық емес пе? Бұл да сондай бір құбылыс. Жер бетіндегі тіршілік ауа райына байланысты мың құбылған формада өсіп өнеді. Ал бұл планетаға ондай форманың қажеті жоқ. Олар ортақ биогравитациялық заңға бағынған. Алдымен планетадағы жәндіктердің азайғаны байқалды. Содан кейін дүңкілдеп соққан жүректің дыбысы естілді. Жүрек соққанда жан-жаққа жылы леп тарап, бүкіл планета бір тәулік ұйқыға кетеді екен. Байқоңырдың биогравитацияны жеңіп шыға алуы да осы ұйқының арқасы. Бұл тапсырманы орындауға сіздерге уақыт беріледі. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, дұрыс жауабын бірге тексерейік. Бірінші бөлім – ғажайып құбылыс. Кілт сөздері – космос әлемі, ғажайып құбылыс, планета жаны. Екінші бөлім – космостық табиғат. Кілт сөздер – тірі организм, құбылыс, биогравитациялық заң. Үшінші бөлім – планета жүрегі. Бұл бөлімнің кілт сөздері – жәндіктердің азаюы, жүректің дыбысы, ұйқыға кету, және биогравитацияны жеңу. Оқушылар, келесі тапсырмаға өтпес бұрын,
интервью жанрына тоқтала кетейік. Интервью. Көркем сөз жанры журналистің бірнеше адаммен қандай да бір өзекті мәселе төңірегінде сұхбат жүргізуі. Оқушылар, келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Биолог Тұрановқа қандай сұрақ қояр едіңіз? Төмендегі интервьюді жалғастырып жазыңыз. Тұранов мырза, космос әлемінде қандай құбылысты байқадыңыз? Біздің көргеніміз космос әлеміндегі ең бір сирек кездесетін ғажайып құбылыс. Космоста тіршілік бар ма? Космостық табиғаттың адам сияқты тірі организмді дүниеге тудыруы заңдылық емес пе? Оқушылар, бұл тапсырманы орындауға сіздерге уақыт беріледі. Іске сәт! Оқушылар, тапсырманы орында болсаңыздар, жауабына назар аударыңыздар. Тұранов мырза, космос әлемінен қандай құбылысты байқадыңыз? Біздің көргеніміз космос әлеміндегі ең бір сирек кездесетін ғажайып құбылыс. Космоста тіршілік бар ма? Космостық табиғаттың адам сияқты тірі организмді дүниеге тудыруы заңдылық емес пе? Планетада қандай өзгерістер болды? Алдымен жәндіктердің азайғаны байқалды. Содан кейін дүңкілдеп соққан жүректің дыбысы естілді. Жүрек соғысын естіген кезде қандай сезімде болдыңыз? Қобалжыдым, не екенін түсінбедім. Сіз сол планетаға қайта барар медіңіз? Барар едім. Әңгімеңізге рахмет, сау болыңыз. Олай болса, келесі тапсырмамызға көшейік. Оқиға желісі бойынша эмоция кестесін толтырыңыздар. Сол жағында эмоция қуану, таңдану, қобалжу, мұңайу. Төменгі жағында Тұранов аз кем үнсіз отырды. Жанды планетаны көргенін айтты. Планета жүрегінің соғуы. Байқоңырдың биогравитацияны жеңуі. Оқушылар, бұл тапсырманы орындауға сіздерге уақыт беріледі. Оқушылар, тапсырманы орында болсаңыздар, дұрыс жауабын бірге тексерейік. Тұранов аз кем үнсіз отырды. Бұл жерде мұңайу эмоциясы байқалады. Жанды планетаны көргенін айтты. Бұл жерде таңдану эмоциясы байқалады. Планета жүрегінің соғуы. Бұл жерде қобал жуы байқалады. Байқоңырдың биогравитацияны жеңуі. Бұл жерде қуану эмоциясын байқаймыз. Енді келесі тапсырмамызға көшейік. Бұл тапсырмада адасқан буындарды орын-орнына орналастырыңыздар.
Тапсырманы орындап болсаңыздар, дұрыс жауабына назар аударыңыздар. Адасқан буындардан ең ғажайып планета жер деген сөйлем шықты. Ия оқушылар, адамзат үшін ең ғажайып планета жер. Қазақтың тұңғыш ғарышкері, халық қаһарманы Тоқтар Әубәкірұлы жерді анаға теңеген. Сондықтан да жерімізді бағалайық, сақтайық, аялайық. Оқушылар, сабағымызды қорытындылай келе, біз бүгін кілт сөздер арқылы мәтіннің мағынасын түсініп, интервью жаздық. Оқиға желісі бойынша эмоция кестесін толтырдық. Осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше, сау болыңыздар!